Достар, сіздермен бірге Ерік Ютуб. Бүгін біз қалай Ютубқа ава қоюды үйрететін боламыз. Ол сіздер өздеріңіздің каналдарыңызға кіресіздер. Сосын жақта каналдарыңызға кіресіздер де, Google есептік жазбасын басқару деген көкпен сөз тұрады, соны басасыздар. Сосын, мысалы, мынаны былай басып, профиль фото суреттерін орнату деген басасыздар, астындағысын басасыздар. Потом өзіңізге ішінен фотосурет алып, мысалы, мен мына суретті алғым келеді, осыдан скриншот жасап аламыз, жасап аламыз. Потом өйстіп істеуге де болады, өйстіп қоя саласыздар. Сосын кішкене загрузить етіп тұрады да, мынаны басып шығып кетесіздер, аппақ болып қалады экран. Сосын өздеріңіздің нелеріңізге қарасаңыздар, өздеріңіздің аваларыңыз тұратын болады. Если видео ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Пока, пока, чао.